жасқа толған балаларға көруге рұқсат етілген фильм. Бақытымның баянысың сен, ақ жібегім аяулысың сен, сағынамын алыс елде жүрсем де, астанамдай арманымсың сен. Бәйтерегім биік арманым, ардағым ай сені жалғыз таңдадым. Қуансам да мұңайсам да аққалым, қашығым ай аңсаймын сені, о астана. Шырақтың жағаны, сағынышты жылдар жолдары. Ай, арманай, оу, жандарай, алғаш мені ғашық еткен аққала, сағынышым жүрек. Сете боран бел, қоғалай соғар қоңыр. Мен жоқтап қалдым ғой, саған іштеңе керек емес пе? Қайырлы таң, Жантас. Іштеңе керек емес. Жей, шалқамнан түсіп ән айтып жатқам. Қазір. Сен жұмысқа бара берсеңші. Мен түске дейін бәрі ештеңе жемеймін ғой. Сонда да. Міне, оп оңай жерде. Қалаған затыңа қолыңды жеткізе аласың. Рахмет. Бірақ сен тамақ ішуді ұмытпа жарай ма? Мен жұмысқа кеттім. Одан кейінгі
мына офисқа кіре беріс жерлері ақ пен қара түсті алдындағы айтып кеткенімдей осылай жасадық. Сосын мынау міне офистің коридоры болып есептеледі. Жан жағының бәрі әйнек болады, бірақ коридор адамдар отырады. Мен қаншалықты жол болған жанмын. Әр адам бақытты болуға лайықты, ал менің де жолым болып, бақытты болуымның айыбы жоқ шығар. Өзгелердің сәтсіздігіне титтейді кінәм жоқ. Өз жолымен жүруге тырысам. Бірақ неге менің басымнан осындай жайттар өтіп жатыр екен? Алдымен ол болсын, сосын аяужан. Мені тағдырдың тағы қандай сыны күтіп тұр? Менің аяужанға деген махаббатымды дәлелдеу үшін тағы не істеуім керек? Менің сезімім оны құтқарып қалар ма екен? Оны жазылып кету үшін қандай ғажайып әрекет жасай аламын? Маған өкпелеп қалған жоқсың ба? Жоқ. Мен саған ризамын. Жантас, ол болсын сен үшін кім? Мен бір кітаптан оқығаным бар. Махаббат адамға неше түрлі қуаныш сыйлайды екен. Оның бірі сенің өміріңде өтіп жатқан қуанышты сәттер, ал екіншісі жарқ етіп берген ләззатты сезім. Өмірді жарқ еткізеді де, артынша сөніп кетеді. Ал мен сен үшін кіммін? Сен менің қуанышымсың. Ешкімнің қолы жетпес биік тауымсың. Сен ойлағанда жүрегім кеудеме сыймай кетеді. Сенен бір ақ нәрсе жалбарынып сұрайын. Мен не сұрағым келді? Мен тастап кетпеші. Жантас, менің саған керемет жаңалығым бар. Егер сен тұрып тұрсаң, алдымен тізеңді бүккенің жөн. Я, Виторио. Тыңда мен. Мен сенің картинаңды сатып алатын адамды таптым. Қанша екен? 200 мың. Есіп тұрсың ба, Жантас? Меніңше бұл лайықты ақша екеніне күмәнданбайсың деп сенем. Осы мүмкіндікті мүлші беріп алмау керек. Бір кездері дәл осы соманы бір қылқылдаған клиенттен құтылу үшін айта салған едім. Енді сол бағам шындық айналып тұр. Я, бұл шындық. Нағыз шындық. Ол оны жеке коллекциясына сатып алайын деп жатса да, арасында көрмеге шығарып тұруға келістіруге болады. Ойлан, Жантас. Бірақ тез-тез ойлан. Кез келген отаны жасатуға жететін анық.
Аяужанды кез келген елге апарып емдете алам. Ойланатын несі бар жантас? 200 мың. Премьераға дейін үлгер аламыз ба өз? Мен қатты уайымдап тұрмын. Үлгересіз бе дегеніңіз қалай? Енді мен кадрлар бөлімінен естідім. Сіз жақында демалысқа кетеді екесіз. Декреттік демалысқа. Я, бірақ мен дайынмын. Кеше ғана актерлар келіп, өз киімдерін киіп көрді. Ешкімнен ескерту сөз естіген жоқпын. Сондықтан да декреттік демалысқа ешқандай алаңсыз шығамын деп ойлаймын. Рахмет сізге, Базаргүл. Сіздің жауапкершілігіңіз мені тәнті етті. Білесіз бе, біз екеуіміз ұқсаймыз. Спектакль мен үшін еншісін бөлік беріп шығарып жатқан тұңғыш балаңыз сияқты. Ал премьера деген ол. Я, шынымды айтсам, мен де өте қатты күтіп жүрім. Бұл мен үшін бір тұңғыш спектакль. Тұра балам сияқты. Я, дұрыс айтасыз, Базаргүл. Сізге деген алғысым шексіз. Сіз үлкен шығармашылық жұмыс атқардыңыз. Бұл деген үлкен еңбек болды. Е, ендеше, Ақжол. Жұмыстағылар декретке шығатын бұйрықты дайындап қойыпты. Бірақ мен оларға премьерадан кейін шығам дедім. Қалай ойлайсың, менің айтқаным дұрыс па? Әбілқас, сен осы менен бір нәрсе жасырып жүрген жоқсың ба? Ағаң әлі үйленемін деп жүр ме? Айынып қалған жоқ қой? Ол не үшін айынып қалу керек? Онымен кезде сөйлеспегер көп бұл. Соңғы рет қашан қоңырау шалды дейсің? Мен не жасырып жүрсің? Сен ештеңе жасырып жүрген жоқпын. Біз үшін уайымдама. Біз кез келген жаңалықты қасқайып тұрып қарсы аламыз. Бірақ сен маған жыламайым деп уәде бересің ғой? Уәде берем. Енді дәрігерлер де қателеседі деп үміттенейік. Бірақ өмірде неше түрлі жағдайлар болады. Сол сияқты бізде Аяужанды сауығып кетеді деп сенуіміз керек. Бұл дейін созбай айтшы. Шерубай Мұхамеджанұлы Аяужанды енді өмір бақи тұра алмайды, жүре алмайды дейді. Ол енді өмірдің соңына дейін төсек тартып жатады екен. Не дедің? Иә. Біздің Аяужан мәңгілік мүгедек. Мен жыламайын деп едің ғой. Қалған жоқсың ба? Жоқ. Ойланып жатыр. Не ойлап жатсың? Екеуміз жайында.
әкемі жайында не ойладың? Біз дұрыс істемедік. Мен саған кім? Әйеліңді емеспін. Құрбыңды емеспін. Сен менің қалыңдығымсың. Мен мүгедекпін. Және саған қалай қиын болып жатқан көріп жатырмын. Айожан, мен саған бірдеңе дедім бе? Айтшы. Маған қиын болып жатыр деп айттым ба? Неге олай дейсің? Жантас, сенен бірақ нәрсе өтінем. Маған ешқашан өтірік айтпаш. Шын айтам, шыдаған жоқпын. Неге саған тосын сый жасайын дегем. Бұл не? Біздің неге куәлігіміз? Біз енді заңды түрде ерлі зайыптымыз. Бұны қалай алып жүрсің? Ахаш бөліміне барымда барлығын түсіндіріп айттым. Сені қалай қатты жақсы көретінімді. Және қасыңда болатын келетінімді. Жантас, сәлем. Маған көмектес жібересің бе? Сәлем, Зүлфия. Тағы да жиһаздарды қимылдату керек пе? Енді ер азаматтың қолы деген мықты ғой. Онсыз күніміз қараң. Қазір мен мыналарды кіргізіп тастайын. Бұл 5-ақ минут уақытыңды алып. Мен көмектес жіберемін. Жүрші өтініш. Болдыға өте өр. Саған көп-көп рахмет. Енді дастырған басына жайғасық болады. Рахмет, Зүлфия. Мен кетуім керек. Нан ауыз темесең жібермейм. Мені ренжітейін деп бедің. Жарайды. Бір минут қағана. Жүр. Қандай жігітсің? Өмірдің рахатына батып жүретін кезің ғой. Өмір сүргеннен кейін толыққанды сүру керек қой. Жас жігіттің өмірі әрі көңілді, әрі жеңіл болу керекті, е? Әрі көңілді, әрі жеңіл дейсің бі? Мүгедек әйелмен. Енді кім ауырса, сол ауыра берсін. Оған сенің қатысынғанша. Махаббатқа бұлар қайшылық жасаған дұрыс болмайды. Нағыз махаббат онда емес қой. Нағыз махаббатты ешкім білмейді. Оны ешкім дөп басып, нақты сипаттап айтып бере алмайды. Көңілді көтергің келсе, құрбы құрдаспен ойнап қал. Сүйіктіңнен несіге? Сен осы жақсы суретшісің бе?
Білмеймін, өзім жайлы айта алмаймын. Ал басқалар не дейді? Жаман емес, мақтап жатады. Ал мен шешінсем, маған қарайсың ба? Мен қарайтын дәрігер емеспін, суретшімін. Мүмкін менің жалаңаш денеме қарап, сурет салатын шығарсың. Жалаңаш емес. Киімсіз деп айтқан дұрыс болар. Зүлфия. Мынауымыз дұрыс емес. Сенің екі балаң бар. Менің мүгедек әйелім бар. Рахмет. Бар. Бар әйеліңе. Мүгедектің суретін сал. Айлзан да жермен табыңызсы? Сен шкафтың ішінде отырсың. Жоқ, таппадыңыз. Міне, мен де келіп қалдым. Жарайды, менің кеттім, сау болыңыз. Сау бол, Алихан. Алихан, мен ұлыма келіп едім, есіктеріңіз ашық екен. Жанта, сен біздігінде заттарыңды ұмытып кетіпсің. Рахмет. Саған көп-көп рахмет. Күші көп жігіт, сенде ақ болсын. Жүре ғой, балам. Жиһазды қозғалтшы деп шақырған ғой. Иә. Ұқтым. Қалайсың? Бәрі жақсы ма? Бәрі жақсы. Тек ішім пысты. Түсімде үнемі балаларды көрем. Қандай балаларды? Екеуміздің балаларымыз. Олар енді сағым қайналып бара жатқандай ма? Күн өткен сайын сауғам деген үмітім сөніп барады. Неге олай дейсің, Аяужан? Сен үмітіңді өзбе жарай ма? Мен де екеуміздің өбірлі-шүбірлі бақытты болғанымызды қалаймын. Мен үнемі сен туралы ойлаймын. Мен де сен туралы ойлаймын. Және өмір бақи жақсы көріп өт. Шынайы сезім қызыл сөзден қашқақтайды деген. Есіңде ме? Өмір бақи қасыңда боламын деп айтып едім ғой. Сол менің ендігі арманым. Жантас, мен негізі сен меңзеген жоқпын, жай есіме түсіп кетті. Мен саған сенем. Сенбесем саған тұрмысқа да шықпас едім. Бірақ біздің жолымыз болмайды ау деймін. Аяужан, қазір медицина жақсы дамыған білесің ғой. Керек болса Астанадан мен деген ең мықты дәрігерлерді табамыз. Тіпті шетелге де барып келеміз. Германия, Корея деген сияқты. Мен тек сен сол алыс жолды көтер аласың ба, соны ойлаймын. Ол жағдайым өзгермесеші. Ол жүкті көтеруге екеуміздің шамамыз жетер ме екен? Шамамыз жетеді. Біздің күшіміз көп. Жантас, сеніңе рахмет. Сенің жүрегің кең екенін білем ғой. Бірақ уақыты келгенде жанартауда жан сөнеді емес пе? Мені ауылға, ата-анама апар. Не? Неге олай дейсің? Сенің қиналғаныңды көргім келмейді. Кім айтты мені қиналып жүр деп? Болды. Дәріңді ішіп демал.
Сен бақытсызсың. Бақытсыз. Мен бақыттымын. Көріп тұрғаным жоқ. Сен бақытсыз. Болды. Сабыр сақта. Кеу кірген соң, есік қаққанның жөні жоқ. Енді есікті қақпасам естімейтін едіңіз ғой. Негізі солай істегенім дұрыс болар еді. Бірақ келіп қалған екенсің, отыр. Байқауымша, қалыңдығыңның жағдайын сұрауға келдің ғой деймін. Әйелім, Аяужан қазір менің заңды түрде әйелім. Шербай мырза, маған ренжулі екеніңізді білем. Бірақ мен сізден кеңес сұрайын деп келдім. Әбілқастан естігенім бар. Германиядағы әріптестеріңізбен Аяужанға қатысты мәселені талқылаған екенсіздер. Сұрайын дегенім, егер Аяужанды Германияға апарсам, аяғына тұрып кетуіне мүмкіндігі бола ма? Онда былай болсын. Егер сен қарсы болмасаң, мен Аяужанды тағы да бір қарап көрім керек. Жақсы. Қашан келесіз? Кешкі сағат 8-де барарым. Жарайды, біз сізді күтеміз. Жарайды, ал қазір мен ота жасауға баруым керек. Жандас, өзімізді өзіміз алдамайық. Шындықтың бетіне тура қарау керек. Мен саған айтып едім ғой. Аяужанның 1-ден 1 ғана үміті бар. Сол 1-ден 1 ғана үміт? Аяужандыкі болатыны мен сенімдім. Мен де сенде сенімді болсаңшы. Жағдайың дұрыс па өзің? Бозарып кеттісің? Иә, басым айналып кетті. Бұл жақсы емес. Бүгін сенің қолың бос па? Мен көкемдікіне апарып тасташ. Аяужанды қатты көрім келіп тұр. Онда сен барғаның дұрыс деп санайсың ба? Енді қашан барам. Құдай қаласа, босанам. Одан кейін тіпті уақытым да болмайды. Меніңше сен барғаныңда Аяужан қиналып қалса қайтеміз. Сен қарның қампиып барып тұрасың. Оның көңіл күйі түсіп жағдайын нашарлап кетсең істейміз. Неге олай айтып тұрсың? Аяужан мен көкеме ондай қатыгез болмаш, өтінемін. Меніңше ағаңа ұнайтын сияқты. Үнемі құрбан болып, жыламсырап, еңіреп жүретін. Қараңдаш халайық, менің әйелім мүгедек. Енді біздің балаларымыз болмайды. Тағдырдың жазғанына көнемді қайтемін енді деп жүрген сияқты. Мен көкем туралы олай айтушы болма. Енді осында күйге түскеніне өзі риза сияқты. Қандай оңбаған адам болып кетесің сен? Болды, өзім ақпарым. Сосын біліп қой, Аяужан көкеме масыл емес. Кешірші мен. Аңдамай сөйлеп қойдым. Әрине сен апарам ғой. Әбілқас, осы көкемнің орнында болғанда не істер едің, ә? Сәлеметсің бе, Аяужан? Сәлемас па, Шербай аға. Қалың қалай. Сені көрмегелі көп болды. Қандай да бір өзгерістер бар ма? Жоқ, бәрі баяғыша. Ешін етпейді. Мен тағайында қойған дәрілерді ішіп жатсың. Жүзің жаман емес, қан жүгіртті.
Демек, бәрі жақсы деген сөз. Айжан, сені ауруханада тағы да бір қарап көрейік. Содан кейін шешім қабылдаймыз, жәрей ме? Қалай ойлайсыз? Мүмкін дәрілерді көп шеберген дұрыс емес шығар. Олардан бәрі бір ешқандай әсер болмай жатыр ғой. Айжан, біз барлық мүмкіндіктерді байқап көруіміз керек. Мен жанда сені Германияға барып емдетем дейді. Ол туралы да ойланып көрейік. Ең басты, үмітіңді үзбе. Қара саған не алып келдім? Жантас, қараш. Ештеңе байқамадың ба? Жоқ. Қандай алаң қысарсың? Жаныма өмей отырмын ғой. Иә, сен отырсың. Бірақ қалай? Өзім де білмеймін. Байқап көріп едім, сөйтсем отыра алады екем. Кішкене қолыма ұрып кетті. Қолыма ұзақ сүйендім ғой. Менің аяқтарым, саусақтарым қозғалатын сияқты, е? Қараш. Енді бәрі бірден болып кетпейді ғой. Маған аяқтарым қозғалатын сияқты болып көрінеді. Айжан, сен өз күшіңмен тұрғаныңның өзі үлкен ерлік. Бізде бәрі жақсы болады, осыдан қарада тұр. Ал сен маған не алып келдің? Есіңде ме, сен тоқыма тоқығым келеді деп айтып едің ғой? Иә. Yeah. Мен саған жіппен біз алып келдім. Жаным, рахмет. Мен жақын арада Алматыға барып келім керек болып тұр. Қалай ойлайсың? Әрине, барып кел. Менен сәлде болса да серігіп, демалып қаласың. Бәрін қайтадан ойланып, саралап көресің. Мен сенен шаршап жүрмін деп айтқан жоқпын ғой. Шаршадым. Сенің орында мен болсам, мен де шаршайтын едім. Бәрі жақсы болады, ойымдама. Алматыңа барып кел. Алтын ай жақында демалысқа шығады. Мен оған қасында болшы деп өтініш айтарым. Мен үшін ойымдама. Бәрі жақсы болады. Мен ешқайда кетпеймін ғой. Егер мені біреу алып қашып кетпесе әрине. Мен тез барып келем. Жұмыстарымды бітіре салысымен оралам. Сен тіпті сағынып та үлгермейсің. Сен іздеп жатыр ма? Маң іздемес. Жайден жай өстіп мазалай демес пе? Осындай керемет кеш үшін рахмет саған, Жантас.
көптен бері ешқайда шықпаған едім. Үй ұшымыз, үй. Жаңа картина бастайын деген. Соңғы рет кездескеніміз есіңде ме? Сол кезден бастап сен туралы жиі ойладым. Қысқасы, сенің сүйретің салғым келеді. Натура шыбылға тым семіріп кеткен жоқпын ба? Мен саған шынымды айтайын. Екеміз кездейсоқ кездескенде, ерекше сұлулығыңды тағы да байқадым. Есіңде ме өнем айтушы едім ғой? Адамның тәні баға жетпес нәрсе. Есейіп, ақыл тоқтатқан соның қадірін білесің. Иә, оның рас. Мен өзімді бағалауды үйрендім. Өзіме өзім ұнаған кезде ер адамдардың көз қарасын байқаймын. Ал күйеуімен ажырасқан кезде көп уақыт бойы қайғырып, жалғыз болдым. Сонымен, шынымен де мен салың келе ме? Иә. Yeah. Қай көйлекті кигенді қалайсың? Мынау әдемірек, ал мынау менің сүйікті көйлегім. Үміт, менің ойымша көйлектің қажеті жоқ. Мен сенің киімсіз бейнеңді салғым келеді. Сен ондай бекер келдің, Жантас. Мен түсінем. Көріспегенімізге біраз уақыт болды. Бірақ мен өзгерген жоқпын. Сол баяғы Жантас. Сол баяғы Үміт. Мен не деген ақымақ едім. Сенің алдыңда қысылып тұрмын. Бірақ мен әйелмін ғой. Ал сен мен үшін ер жігітсің. Мүмкін жақын, бәлкім бөтен. Жұмыстегі мұрша бермедің ғой. Өз-өзіммен ойлана алмайын менді. Үлдем өшіріп тастасаңшы. Мен маңызды қоңырау күтіп отырғам. Қашан дайын боласың? Қазір тез келем. Мен дайынмын. Жантас, бұл сен бе? Жантас. Thank you.
Сарбас. Қалың қалай. Менің саған жаңалығым бар. Мен Германиядағы әріптестермен ақылдастым. Израильге де хабарластым. Біз бір жайтты анықтадық. Ол сені қуантуы да, қуантпауы да мүмкін. Шерубай Мұхамеджанұлы. Мен сізге ұл болсының картинасын алып келдім. Солу